Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, төрт түлік мал сүйер қауым, арнаға қош келдіңіздер. Бүгін 15 мамыр 2024 жыл. Бүгінгі түсірілімде Түркістан облысы Сайрам ауданы Қарабұлақ мал базарындамыз. Нарықтағы қой, ешкі бағаларымен таныс боламыз. Арнаға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, аямай лайк басып, комментария жазып, видеоны соңына дейін тамашалаңыздар. Сіздердің қолдауларыңыз болсын. Жаңа видеоларды жіберіп алмау үшін қоңыраушаны басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Төрт түлік малдарыңызға жарнама жасағыларыңыз келсе, WhatsApp нөміріне жазыңыздар: 877 192 05 29. Декабрьский қозылар 50 мыңнан сұрап отыр. Ұрғашы, еркек аралас екен. 250 мыңнан сұрап отыр қошқарлар. 3 жасар қошқарлар дейді. Қай жақтікі, ағамыз? Қай жақтікі? Түлкібас, Түлкібас. Жас кешу. 775. 75, 541, 541. 69, 61. 69 61. Хабарласыңыздар Мұхит деген ағамызға. 250 мыңнан сұрап отыр, саудалары бар екен. Тағы да бар дейді осындай бастар, хабарласыңыздар. Саулықтар 70 мыңнан болып отыр екен, саудалары бар. Қозылар 55 мыңнан. Бұлар қай еткілер? Декабрьскілер ма? Декабрьскілер екен. Қай жақтікі, ағамыз? Шаяндікі екен. Лақты ешкілер 55 мыңнан сұрап отыр, егіз лақтарымен екен. Сауын ешкілер дейді. Тегесі керек еді маған бір. Қанша бас бар, ағамыз? 5 бас, 10 лақ, 5 ешкі. Бес бас бар екен. Елге лақ бар ғой ішінде. Бар. Қаншадан бар? Телефон номер 778, 778. 637, 637. 70, 78. 70 78. Хабарласыңыздар. Түлкібастікі екен. Саудалары бар ғой, иә? Бар ма? Саудалары бар, хабарласыңыздар. Бес бас сауын ешкілер дейді, егіз лақтарымен. Саулықтар 80 мыңнан болып жатыр. Қарабұлақ местный екен. Қошқар 200 мың сұрап отыр, 2,5 жасар екен. Қай жақтікі, көке? Корнилов, жас кешу. Жас кешу. 778, 778. 994, 994. 65, 20. 65 20. Хабарласыңыздар, саудасы бар екен. Жақсылап түсіріп ал. Астынан да түсір. 2 жасар қошқар 200 мың сұрап отыр. Қай жақтікі, бауырым? Қарабұлақ па? Қарабұлақ местный екен. Қошқар 140 мың сұрап отыр, 2 жастан асқан дейді. Сауықтар қанша отыр? 75, 80. Сауықтар 75-80 мың. Қошқар 140 мың сұрап отыр. 2 жастан асқан екен. Түлкі бастық екен. Саудалары бар дейді. Қошқар 220 мың сұрап отыр. Қай жақтікі? Қай жақтікі? Байжансай деген ауыл. 220 мың сұрап отыр. Жүздің үстінде болады. Жүздің үстінде? Саудасы жүздің үстінде. Сауықтар 100 мыңнан дейді. Жеке басты. Қозылармен ше? Жекелер қозылы қойлар 150-ден. Қозылы қойлар 150 мыңнан екен. Неше туған бұлар? Бұлар, мысалы, мыналар екі жасарлар. Қызылдар екі жасарлар барлығы. Қызылдар ма? Мынау 3 жасар. Анау біреу сәл кәрілеу, қалған бәрі жас. Қанша бас бар? Бұл жерде қазір 15 бас бар. 15 бас бар екен. 150 мыңнан екен қозылы қойлар. Қасары, қазір қасары. Ана қошқар ма? Ол қошқар. Қошқар не сұрап жатсың? 200 деп отырмын мен. Неше жасар? 3 жасар. Қошқар 200 мың сұрап жатыр. Бұны Қай жақта? Келтемашы. Келтемашы. Келтемашынікі екен. Саудалары бар ғой, иә? Саудалар бар, иә. Саудалары бар екен. Сатылды ғой қазір екеуі. Екеуі ма? Қаншадан кетті екеуі? Мынау қозылы ғой, анау жеке бас қарабас 120-дан кетті. 120-дан ба? Қозылы ғой 120-дан кетті ма? Біреу қозылы, біреу қозсыз. Қозсыз қаншада кетті? Ол да 120-дан кетті. 120-дан? Мынау қозылы ғой, анау қозсыз. 120-дан. 120 мыңнан сатылыпты. Екі бас. 8 705 430 430 77 66. 77 66 хабарласыңыздар. Саудалары бар екен. Не деп жазып көремін? Қозылар 35 мың болып отыр. Саудалар бар ғой, иә? Саудалар бар. Ұрғашы еркек аралас екен. Қай жаққа бауырым? Беловод. Қанша бас бар? 11. 11 бас бар екен. 8 705 456 456 81 81 25. 25 хабарласыңыздар. Саудалар бар екен. Қозылар ұрғашы еркек аралас дейді. Январский дедің ба? Январскийлер екен. Қозылар 35 мыңнан сұрап отыр. Ұрғашы еркек аралас дейді. 4-5 айлықтар екен. Қай жақтан? Беловод? Беловод деген. Саудалар бар ма? Саудалар бар. Қанша бас бар? 13 бас. 13 бас бар екен. Сауын ешкілер 80 мыңнан сұрап отыр. Лақсыз екен. Қанша литр сүт беріп жатыр бауырым? 2 литрден аса береді дейді. Қай жаққа бауырым? Қошқар ма? Сенікі ма қошқар да? Бағасы қанша болып отыр қошқар? Қошқар 90 мың болып отыр. Неше жасар? 2 жасар екен. 771 812 812 76 87. 76 87 хабарласыңыздар. 2. Лақ 12 болып отыр. Саудалары бар екен, хабарласыңыздар. Сүт ешкілер 80 мыңнан дейді. Арғысы қанша литр беріп жатыр? Ол да сол ма? Шамалас па екеуі? 150 мыңнан сұрап отыр қошқарлар. 2 жасар қошқарлар екен. Қай жақ деп бауырым? Бәйдібек. Бәйдібек екен. 705 203 85 81 хабарласыңыздар, саудасы бар екен. 2 жасар қошқарлар. Не сұрап алсың? 150 мыңнан сұрап отыр. Саудалар бар екен. 6 айлығыңыз қанша? 300-ден деп отыр. Кемі бар ғой. 300 мыңнан сұрап отыр. 1 жасарлар бар екен. Біреу 3 жасар дедіңіз, е? Я мынау үш. Біреу 3 жасар екен. 300 мыңнан сұрап отыр. Тұқымдыққа. Ленинградтікі екен. Арашан кесарлар, қошқарлар. 22. Қоз қошқар, 6 айлық. 8 705 352 352 11 97. 11 97 хабарласыңыздар, саудалары бар екен. 100 мыңнан, 200, 250 мыңнан екен. 250 деген неше жасар ағамыз? 2 жасар. 2 жасар ма? 2 жасар қошқар екен. Қанша бас бар? 17 бас бар екен. Қай жақтағы? Түлкібас? Түлкібастікі екен. 8 701 811 811 83 22. 83 22 хабарласыңыздар, саудалары бар екен. 200 мыңнан сұрап отыр. Бірге енді толып жатқан қошқарлар екен. Гисар, таза гисарлар дейді. 4 бас қой, е? Ал. 702 720 00 13. 00 13 хабарласыңыздар. Саудалар бар ғой, е? Саудалар бар, хабарласыңыздар. Түлкібасты келген. Гисар қошқарлар. Қозылар 55 мыңнан болады екен. Қай жақтікі бұл? Шаян да. Ұрғашы еркек аралас? Январскілер ма? Январскілер екен. 55 мың. Саудалар бар ғой? Саудалар бар. Жаппай 55? Жаппай 55 мыңға екен. Қанша бас бар? 23 бас бар екен. 771 317 00 90 хабарласыңыздар. Саудалары бар екен. Жаппай 55 мыңнан сұрап отыр. Қозылар 35 мыңнан болып отыр. 3 айлықтар екен. Қозылар 48 мыңнан сұрап отыр. Еркек қозылар екен. Февральскілер екен. Maydalanma Devrimбек. Dese beşte. Еще өз көмектесіп тұрады, көрдің ба? Берсе. Не берсе 5 теңге. 701 633 633 29 44. 29 44 Қызыл әскер келген, хабарласыңыздар. Саудалары бар дейді. 48 мыңнан сұрап отыр. Еркек қозылар. Қозылы қойлар 81 мыңнан сатылыпты. Жаппай. 2 туған, 3 туған дейді. Қанша бас сатылды? 50 бас сатылды. Мыналар қанша деп отырсыз? 87 мыңнан. Бір қора ғой. Бір қора. Қай жақке? Колхоз Жамбыл. 702 896 896 38 00. 38 00 хабарласыңыздар осы телефон номерге. Берекесін берсін саудаңызға. 87 мыңнан сұрап жатыр қозы қойлар. 2 туған, 3 туған дейді. Еркек тоқтылар 65 мыңнан сұрап жатыр. Қанша бас бар? Қанша бас бар ағамыз? 105 бас. 105 бас бар екен. Қай жақке? Сарыағаш. Сарыағаштікі екен. Бозай. Бозайдікі. 65 мыңнан сұрап отыр. Ютуб па? Декабрьскілер ма? 55 мыңнан сұрап отыр, жаппай. Ұрғашы еркек аралас па? Аралас, аралас. Аралас екен. 30 бас ұрғашы, 100 бас еркек бар. 100 бас еркек, 30 бас ұрғашы дейді. Қай жақ екен? Сарыағаштың малы. Сарыағаштікі ма? Сарыағаштың малы екен. 55 мыңнан жаппай сұрап отыр. 875 875 342 342 34 80. 34 80 хабарласыңыздар. Жаппай 55 мыңнан сұрап отыр. 130 бас бар екен. Қозылы қойлар 70 мыңнан сұрап отыр. Лен жолды келген. 2-3 туғандар дейді. 70 мыңнан сұрап отыр. Тоқты қошқарлар 65 мыңнан сұрап отыр. Қай жақтікі бұлар? Арыстікі ма? Арыстікі екен. Қозылы қойлар 80 мыңнан сұрап отыр. 2-3 туған қойлар дейді. Қай жақтікі? Сарыағаш. Қанша бас бар? 56 бас бар екен. 778 778 196 196 70 23. 70 23 хабарласыңыздар. Саудалар бар ғой, е? Саудалар бар, хабарласыңыздар. Қозылы қойлар. 65 мыңнан сұрап отыр. Сауықтар бар екен. Сауықтар да сол баға ма? 65 мыңнан. Қай жақтікі? Қайнар дача. Қайнар дача. Қайнар? Қайнар дача дейсің бе? Қайнар дачанікі екен. Қанша бас? 9 бас қалды. 9 бас қалыпты. Саудасы бар ма? Саудасы бар. Саудасы бар екен. жерден болса келістіріп береміз жақсылап. Бір жерден болса саудасы бар. 747 520 520 18 80. 18 80 хабарласыңыздар. Берекесін берсін аға саудаңызға. Қозылы қойлар 80 мыңнан сұрап жатыр. Қозылар еркек дейді, қозылары. Қай жақтікі ағамыз? Бәйдібек ауданы екен. 80 мыңнан сұрап жатыр, саудалары бар. 875 830 14 32 хабарласыңыздар. Саудасы бар ғой? Саудалары бар екен, хабарласыңыздар. Берекесін берсін саудаңыздың. Қозылар 32 мыңнан болып отыр. Февральскийлер екен. Араласа ұрғашы еркегі? Ұрғашы еркек аралас екен. Қанша бас бар? 50 бас бар екен. Қай жақтікі? Түлкібас. Түлкібас деген. Сауықтар 60 мыңнан, 80 мыңнан дейді. Қозысы бар 80 мың. Қозысы бар 80 мың. Қозысымен 80 мың екен. 60 мыңнан бар екен. Қозылар 32 мыңнан. Ұрғашы еркек аралас екен. 50 бас бар дейді. 708 282 282 71 71 84. 84 хабарласыңыздар Қуаныш деген бауырымызға. Берекесін берсін. Алла басқа ішеміз. Қозылы ғой 100 мың. Мынау қозысы дәу. Иә, мына екі. А салық қанша отыр? Арық. Сауық 55 мың. Сауық 55. Қошқар ше? Қошқар 70 мың деп тұрмыз, келісеміз. Бір жасар ма? Бірге толған ба? Толған жоқ па? Жоқ, толған. Бірге толмаған екен. 75 мың сұрап отыр. Қай жақтікі бауыр? Өзіміз Белов. Беловод. Беловодтікі екен. Саудалары бар дейді. Енесі ма сонда? Кәрі емес па қой? Не сұрап жатсың? Ау. 707 270 74 75. Хабарласыңыздар, саудалары бар екен. Саудаласамыз, иә. Бәрін бір жерден болса да саудаласамыз. Ұсақтар 75 мыңнан сұрап отыр. Сауықтар 80 мыңнан сұрап отыр екен. Саудалары бар дейді.